Kala gününe orai ümdastırılgan merekelik bağdarlamağa oralsaq. Bu günü kalanın 4 şağın audanda aul şarvashılığı jarmenkesi ötti. Audan aul şarvashıları en jaksın jerlesterine ısındı. Et pen süt önümüne sıranış şoğarı. Jarmenke kızığın tangmen talasa bazar aralap, bağasın saralap kelgen әріптесім Гүлсезім Әбдіжәлел айтып берсін. Деңгейге арзан болып тұр. Мынада рибус бірінші кетті. 310-ды. Қала әкімі Асхат Шахаров таңмен таласа тұрып, қала күніне арнайы ұйымдастырылған жәрмеңкені аралап шықты. Азық-түлік өнімдерінен дәм татып, бағасын сұрады. Ең бастысы ол сапалы өніммен және баға мәселесі 15-20%-ға төмен. Сондықтан біздің тұрғындарымызды бүгін және ертең осы жәрмеңкеге келіп, осы өнімді алуға мүмкіндік алады. Және осындай шараларды жиі ұйымдастыратын боламыз. Жәрмеңке ерте басталса да келушілердің қатары мол. Қала тұрғындарының ауыл аймақтан келетін таза әрі сапалы өнімдерді ерекше жақсы көретінін осыдан аңғарсақ болады. Әсіресе Алға ауданынан келген шаруалардың саудасы қыза түсті. Сүт 225, айран 270 теңгеден, қаймақ 850 теңгеден. Де міне жаңа келгенімізге біздің бір сағаттай болғанша уже алып базайып отыр міне. Соңы қалды. Алға ауданы Бестамақ ауылынан келіп отырмыз. Сығылай фермасынан. Сол сүт өнімдерін алып келіп сатылып жатыр. Дәмін көрген жоқпын, бірақ енді сенасы жақсы сияқты. 850 теңге деген қаймақ мысалы жарты литрі. Сүт жақсы. Қаймақтары енді обычно 1000 теңге. Алға ауданынан келген Дария Бейсенова мемлекет тарапынан грант жеңіп алып ісін бастаған. Қазіргі таңда түрлі кондитерлік өнім жасап сатады. Жәрмеңкеде халыққа қолжетімді болу үшін бәліш тортты әдеттегіден төмен бағада сатты. Барлық тәттілер міне көріп отырғандай 1000 теңгеден басталады. Сосын нелер, булочкалар, олар вообще арзан, қолжетімді бағада. Жәрмеңке қаланың 4 жерінде ұйымдастырылды. Алға, Қарғалы, Қобда және Ырғыз аудандарынан келген кәсіпкерлер азық-түлік тауарларын ұсынды. Мен қоса біздің Ақиоқ аймағында орналасқан біздің жылыжайлар, қызанақтарды, қиярды өсіретіндер, сонымен қатар ет өнімдері, енді қазір мезгілсіз уақыт, дегенмен ауыл шаруашылық тауар өндірушілер өзінің өнімдерін тауып отыр. Сол төмен бағамен жәрмеңкеге арнайы біздің Ақтөбе қаласы тұрғындарына алып сатып отыр. Иә, құтты мекен Ақтөбе көркі жылы өткен сайын ажырланып келеді. Осыған сай жауапкершіліктің де салмағы артты. Қазіргі таңда инфрақұрылымның дамуы басты назарда. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы мен өнеркәсіп саласына жауапты білгір маман иелеріне сұраныс көп. Өндіріс мәселесі жақсы дамыған бізде. Соған байланысты мамандықтар қосымша өте қажет. Жаңа мамандар, жаңа серпіліс, жаңа жастар деген сияқты олардың жан-жақтан келіп сапалы білім алып, осы өндірістерге жұмыс жасауға мүмкіндік алады. Сондықтан қала кеңейгенмен проблемалар да көбейеді. Соған байланысты жұмыс барысында біз осыған мән беріп, алдын ала жоспарды қала дамыған сайын инфрақұрылым мәселесі басты назарда болады. Басқа да мәселелер бар. Күтіп ұстау бар қаланың көптеген назары білдіріп жүрген қоқыс мәселе, көгалдыру мәселесін оны енді үлкен жоспармен біз бөлісіп отырамыз. Айта кетейік, ұйымдастырылып отырған жәрмеңке 2 күнге созылады. Гүлсезім Әбдіжәлел, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.